гаитидің оңтүстігінде толассыз жауған нөсердің соңы тасқынға ұласып салдардан алты адам құрбан болды тағы маңдаған адам баспанасыз қалып бас сауғалап жүр елдің азаматта қорғаныс мекемесі табиғи апаттан әсіресе ел астанасы порто пренс қаласы ауыр зардап шегіп отырғанын мәлімдеді жергілікті ақпарат көздерінің хабарлауынша өңірде сегіз мыңдай үй қиырап қалған көптеген тұрғындар апат аймақтардан көшіріліп жатыр ал синоптиктері енді лай көшкіні болуы мүмкін деп елге сақтық шараларын сақтауды ескертуде